Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте пайдалы, жеңіл әрі оңай дайындалатын қызылшамен салат дайындайтын боламыз. Бір рет дайындап көрсеңіз, сіздің сүйікті салатыңыз болып қалатынына сенімдімін. Толық құрамын описание бөліміне жазып қалдырып кететін боламын. Ең алдымен орташа көлемдегі пиязымызды полукольца етіп, жіңішкелеп турап аламыз. Туралған пияздың ащысын кетіру мақсатында таза ыдысымызға салып, үстіне қайнаған су құйып, 1 минуттай уақытқа қалдырып қоямыз. 1 минуттай уақыт өткеннен кейін суынан бөлек сүзіп алатын боламыз. Белокочанная капустаның жапырақтарын жуып тазалап қойдым. Бір-бірінің үстіне қойып, видеода көрсетілгендей соломка етіп турап аламыз. Капустаның құрамында витамин С көп болады. Пісірмей қолданған кезімізде бүкіл минералдары бойында сақталып қалатын болады. Үнемі қолданып жүрсек, ағзаға пайдасы өте зор, табиғи антиоксидант болып табылады. Қызылшаны салатқа арналған ұсақ түйіркіден өткізіп аламыз. Қызылшаны алдын ала пісіріп алдым. Қызылшаның құрамында калий мен витамин С көптеп кездеседі. Бауырдың және ішектің жұмыстарын жақсартуға көмектеседі. Әсіресе қыс мезгілінде иммунитетті арттыру үшін үнемі қолданып отырған дұрыс. Түйіркіден өткізіп алған қызылшамызды ыдысымызға саламыз. Үстіне сүзіліп алынған пиязымызды, капустамызды және де красная фасоль дейміз ғой, қызыл бұршағымызды қосамыз. Қызыл бұршақ құнары жағынан етпен теңдеседі. Консервіленген түрін қолдансаңыздар болады. Немесе үй жағдайында асылған қызыл бұршақты да қолдануға болады. Қызыл бұршақты пісірмес бұрын бір түнге суық суға салып қою керек. Сол кезде қызыл бұршағымыз жеңіл болады, әрі жылдам пісетін болады. Енді осы салатымыздың үстіне лимонның согын 2 ас қасық және зәйтүн майын 1 ас қасық қосамыз. Үстіне жарты шай қасық тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Зәйтүн майын қалауларыңызға қарай кез келген өсімдік майына ауыстырсаңыздар болады. Сонымен қатар қызыл бұршақты да консервіленген кукурузға ауыстыруымызға болады. Бұл салатқа лимон қышқылы өте ерекше дәм береді. Бұл салатты кез келген тағам түрімен ұсына беруге болады. Өте дәмді болып шығады. Тек қана пайдалы заттардан әзірленеді. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздерге іске сәт, астарыңыз дәмді болсын.